Армағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурда аударма Самал Нұрымова, алдымен әрқиса. Венецияға айналған Маңғыстау аймақта күні-түні толасы жауған жаңбырдың салдарымен тұрғындары өздері күресіп жатыр. Шығын шаш етектен. Түнімен 3 сағат, 4 сағат ба түнімен әртүр су тасумен болдық. Подъезд түгел кетті, лифт кетті. 2 миллионнан астам қазақстандыққа COVID-19-ға қарсы вакцина тегін салынады. Денсаулық сақтау министрлігі осындай мәлімдеме жасады. Олар кімдер? Шылымға шектеу күшейтілді. Жаңа заңның талабына сай енді қоғамдық орын саналатын кез келген жерде темекі тартуға тыйым салынды. Енді толығырақ, Маңғыстауда толасы жауған жауын шашының салдарынан Ақтау қаласы мен Мұнайлы ауданында көшелер мен тұрғын үйлерді су басты. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Коммуналдық қызмет өкілдері аулалар мен жол бойына жиналған суды әлі тазартуда. Ал пәтерлеріне су кірген тұрғындарға көмекке ешкім келмеген. Аймақта 2 тәуліктен бері жаңбыр толастамай тұр. Кеше Форт Шевченко қаласының көшелерін су басып, соңы селге ұласқанын хабарлаған едік. Нөсер жауыннан Ақтау қаласындағы 19-шы шағын ауданының тұрғындары зардап шекті. Олар тұратын тұрғын үй кешені әп сәтте су астында қалған. Шатырдан аққан су подъезді шайып, бірнеше пәтерді бүлдірді. Түнімен 3 сағат, 4 сағат ба түнімен әртүр су тасумен болдық. Подъезд түгел кетті, лифт кетті. Кескін мамандары бәрі біткеннен кейін келді. Мына неден қандай болып ақты? Мына баспалдақтардан. Ол мүмкін емес. Сонда мына төбесі дұрыс жабылмаған дегеніміз. Бір менің балам түнгі төртке дейін тона жерге тас түсіп, құм түсіп, ана парковка дейтін бар осы. Солардың бәрі жасалмады. Болған жағдайға тұрғын үйді салған компания кінәлі боп шықты. Себебі арнайы құрылған комиссия шатырдағы су ағарда қоқыс қалдықтарының жиналғанын анықтады. Застройщик Мегатехнология компания қазір тексеріп шықты кешегі болған жағдайларды. Енді шығындардың бәрі есептеліп, тұрғындардың да квартиралары тексеріліп, барлығына акт жасалынып, шығындарды орнына келтіруге қолданғанша көмек жасаймыз. Ақтау қаласында бұдан бөлек тағы 10 тұрғын үй нөсер жауыннан зардап шеккен. Облыстық перинаталдық орталықтың да жертөлесі суға толды. Бірнеше үйдің ауласы мен автомобиль жолдары тазартылды. Маңғыстау облысы төтенше жағдайлар департаментінің және құрамынан 25 адам, 3 бірлік техника, 4 мотопомпа су сору үшін жедел түрде күштер мен құралдары жұмылдырылды. 13700 куб су сорылды. Мұнайлы ауданында да көшелерді судан тазарту жұмыстары жүргізілуде. Қазгидромет орталығының мәліметіне сүйенсек, кеше түнде өңірге 66 мм жауын шашын түскен. Бұл бір айлық нормадан 11 есе көп. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Зүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы. Алматы облысында жол талғамайтын көлік жанар жағармай станциясында көлемі 4 текше метр газ қойылған ыдысқа соғылып жарылды. Газ горит. Салдарынан екі көлік өртке оранып, екі азамат зардап шекті. Оқиға Есік қаласында сағат 10-15 шамасында болған. Төтенше оқиғада Toyota Land Cruiser Prado көлігінің жүргізушісі денесінің 90% күйік шалып, ауыр халде ауруханаға жеткізілген. Ал 1993 жылғы жанармай станциясының операторының кеуде қуысы зақымданып, алғашқы көмек көрсетілгеннен кейін үйіне қайтарылды. Өрт сөндірушілердің жедел әрекет етуінің нәтижесінде өрт көрші ғимараттарға өршіген жоқ. Төтенше жағдай сағат 10-15-те болды. Автокөлік жанармай құю бекетіндегі газ құтысына соғылып жарылыс болып, екі көлік жанып кетті. Зардап шеккен екі адам бар. Қазіргі таңда жағдай тұрақты. Өрт сағат 10:52-де сөндірілді. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматыда жұқпалы аурулар ауруханаларында жатқан науқастар саны 3 есеге азайды. Бұл туралы қала әкімі Бақытжан Сағынтаев айтты. Аурудың шарықтау кезінде төсек орындардың 90% қамтылса, қазір 30%-ке кеміген. Қаладағы жалпы ахуалды әріптесім Нұрхан Нұрланұлы баяндасын. Қаладағы номер 4-ші және 7-ші қалалық клиникалық ауруханалар біртіндеп қалыпты жұмыс режиміне көшуде. Соған қарамастан коронавирустың екінші толқынына дайын болу үшін жағдайы ауыр науқастарға арналған инфекциялық стационарларда мыңнан астам қосымша орын дайындалып жатыр. Сонымен қатар ауруханалар мен дәріханалардағы препарат тапшылығы да тұрақталды. 450 мыңдай дәрі-дәрмектің аптекалардың өзінде бар, ал біздің қоймаларда 4 миллионға жуық запасымыз бар. Жақын аралықта тағы да 3 миллионға жуық дәрі-дәрмек келуін күтіп отырмыз.
Қалада ауруханаларды қажетті медициналық жабдықтармен қамтамасыз ету жалғасып жатыр. Қазір 500-ге жуық оттегі концентрат алынып, ауруханаларға таратылып үлгерген. Алдағы уақытта тағы 2000-ға жуығы келеді деп күтілуде. Оның 1000-нан астамы бюджет есебінен, қалғаны демеушілердің көмегімен сатып алынады. Қазір 5 КТ аппараты сатып алынды, 33 рентген аппараты сатып алынды, олардың келуін күтіп отырмыз. 500-ге жуық ИВЛ аппараты, оның 66-сы қазір келіп түсті. Оның 256-сы бюджеттің есебінен келіп жатыр. Қалғанын спонсорлар беріп жатыр. Шахар басшысы вируспен күресуге ықпал ететін цифрлық жүйелер іске қосылғанын айтты. Мәселен, қоғамдық көліктерде маска режимі мен әлеуметтік арақашықтық сақтауды бақылайтын ақылды камералар іске қосылған. Алғашқы 3 күнде аталған жобаның көмегімен 52 жолаушының бетпердесіз болғаны, 89 адам оны дұрыс тақпағаны анықталды. Сонымен қатар, амбулаториялық емдеуден өтіп жатқан пациенттерді қашықтықтан бақылауға арналған мобильді қосымша жасау жоспарланып отыр. Вирус жұқтырып үй жағдайында емделіп жатқандар қатаң бақыланады. Егер тестілеуден оң нәтиже анықталса, науқасқа өзін-өзі оқшаулау туралы хабарлама жіберіліп, ереже бұзғандар жауапкершілікке тартылатындығы ескертіледі. Қазірдің өзінде қалада оқшауланбай көшеде емін еркін жүрген 8 науқасқа 30 мың айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынып, арнайы стационарларға жатқызылған. Ал егер олардың өзгелерге ауру жұқтырғаны анықталса, қылмыстық жауапкершілікке тартылмақ. Нұрхан Ұрланұлы, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан. Заңсыз айналымнан 819 миллион теңгенің дәрілері тәркіленді. Одан бөлек 10 миллионға жуық маска, 65 мың литр антисептик анықталды. Мұндай ақпарат экономикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету туралы кеңесте айтылды. Коронавирусқа қарсы күреске бөлінген қаражаттың тиімді жұмсалуын тексеру арқылы жалған есеп қисап бойынша жасалған қылмыстар саны өткен жылғыдан 2.5 есеге артқан. Қазақстанда COVID-19 мен пневмония статистикасы біріктірілгені белгілі. Жаңартылған мәлімет бойынша бір тәулікте коронавирустық инфекция белгілері бар пневмонияның 1799 жағдайы тіркелді. 1840 адам айығып шықты. Осылайша індетті жеңгендер қатары 68871-ге жетті. Ал науқастар саны 96 мыңға жуықтап отыр. Елімізде 2 миллионнан астам адам коронавирусқа қарсы вакцинаны тегін алады. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Бағдат Қожахмет мәлімдеді. Қазақстан вакциналар мен иммунизацияның жаһандық альянсы құрған арнайы бағдарламаға мүше. Жобаға қосылған елдер өз халқының 20% иммундау үшін CVI вакцинасымен қамтылады. Созылмалы ауруға шалдыққандар, қан диабеті мен өкпе ауруы барлар вакцинаны тегін алады. Жасы 65-тен асқан, жүрек қан тамыры ауруы барлар және медицина қызметкерлері де осы қатарда. Айта кетейік, негізгі вакцинаның құны 4000 мен 8000 теңге аралығында болады деген болжам бар. Алматы облысында карантиндік шектеулер жеңілдемейтін болды. Өңірде коронавирусқа қатысты эпидахуал әлі де күрделі. Күні кеше індет жұқтырған 22 адам тіркелсе, бүгін бұл көрсеткіш 64-ке жетті. 17 тамызға дейін барлық базарлар жұмысын тоқтатты. Азық-түлік, құрылыс заттарын қосалқы бөлшектер саудалайтын орындар да жұмыс істемейді. Қоғамдық көліктер белгіленген кесте бойынша жүріп, ондағы санитарлық талаптар қатаң сақталуы тиіс. Бұл туралы өңірдің бас санитарлық дәрігерінің міндетін атқарады құрушы Асхат Шарапиевтің арнайы қаулысында айтылған. Атырау облысында қауіпті індеттің беті қайтып келеді. Инфекцияға шалдыққан науқастардың 75%-ке жуығы вирусты жеңіп шықты. Медициналық мекемелерде де жоспарлы емдеу жұмысы қайта жанданды. Өңірдегі 2000-нан астам карантиндік орынның 1400-і жабылды. Сондай-ақ шектеу шараларына өзгертулер енгізіліп, республикалық маңызы бар жолдардағы автокөлік жөндеу орындарының жұмысына рұқсат берілді. Эпидахуалды әріптесім Жандос Темірғали айтсын. Қатерлі инфекциямен күресте волонтерлердің де еңбегі орасан. Эпидахуалдың тұрақталуы оларға түсетін жүктемені азайтты. Бүгінде емдеу орындарында қызмет еткен еріктілер өз жұмысын аяқтады. Осы ауырыватқан науқастарды Facebook парақшасынан көріп қалып, өзімнің көмегімді көрсетейін деп келгенмін. Қазіргі ахуал деген науқастардың бұрынғыдай емес, жақсы. Ауруханалардың жанынан ашылған 1170 инфекциялық орынның 870-і жабылды. Медициналық мекемелер жоспарлы емдеуді бастады. Бүгінде облыстық ауруханада науқастарды қабылдау үшін 200 орын дайындалуда. Бұрын қабылдау бөлімшесінде тәулігіне ол кездерде 60-ға жуық адам келген. Түсіп жатқан науқастардың саны азайды, бірақ та қазір түсіп жатқан науқастардың көпшілігі ауыр күйде түсіп жатыр облыстық ауруханаға.
Қауіп әлі де бар. Жағдайға селқос қарағандар вирусты жұқтырып, ауруханаға ауыр күйде түсіп жатыр. Карантин талабына бағынбай отбасылық шараларды өткізетіндер де азаяр емес. Соңғы бір аптада үйіне той жасаған 8 тұрғын анықталған. Олардың барлығына әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 425-ші бабының 1-ші тармағына сәйкес әкімшілік хаттама толтырылып, әр қайсына 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әр қайсына айыппұл салынды. Соңғы бір айда карантин ережесін бұзған 1400-дей дерек тіркелді. Талапқа бағынбағандарға 40 миллион теңгеге жуық айыппұл салынды. Жағдайды 114 мобильді топ бақылауда. Атыраудан Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, ұлттық арна. Тұрғындардың алмаған медициналық көмегіне қыруар қаржы жұмсалған. Дамумед ақпараттық жүйесін пайдаланушы емдеу мекемелерінің шикілігі шығып жатыр. Яғни қосымшаны қолданушылар туралы бұрмаланған мәлімет тіркеліп, сол бойынша емдом көрсетілді деп келтірілген. Нысаналы Ағылтар қатысын. Дамумед медициналық ақпараттық жүйесі жұртшылықтың жүйкесін жұқартты. Тұрғындарды бармаған ауруханасына барды, қаралмаған дәрігеріне қаралдығып, порталына тіркеп қойыпты. Бұл бір жағы, бұдан да сорақысы бар. Құрметті Дамумед және IT мамандары, өтініш, менің жүйемнен өзгенің баласын алып тастаңызшы. Мен нәрестені енді күтіп отырмын. Осы Дамумед арқылы ешбір дәрігерге жазыла алмадым. Ақыры ақылыға аралып жүрдім. Сөйтсем, бұл шырақтарым бізді сыртымыздан емдеп, сол үшін бюджеттен ақша алып келіпті ғой. Әлеуметтік желіде мұндай көңіл толмаушылықтан көз сүрінеді. Бәрінің уәжі ұқсас, бірақ құр байбалам емес, ақиқат. Мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры бақылау жүргізген. Биыл жарты жылда 11600-ден астам адамға медициналық көмек көрсетілді деп жүйеге енгізіліпті. Әйтсе де олай болмай шықты. Анықталған жалған ақпарат бойынша емдеу мекемелері қорға 75 миллион теңге айыппұл төледі. Дамумедтің директоры мұның бәрін жоққа шығармады. Бірақ бұл ақпараттық жүйенің емес, керісінше емдеу мекемелерінің кінәсі деп отыр. Кей емделушілер қосымшадағы мәліметтің сәйкес еместігін айтады. Біз шағым түскен емхана мен емделушіні байланыстырып, мәселені реттедік. Қабылдауда болған болмағанын анықтап береміз. Мұның бәрін денсаулық сақтау басқармасы көріп отыр, ал түйткілді талдау, зерттеу, шара қолдану біздің міндетімізге кірмейді. Бірақ ошу көбейген соң тәулік бойғы қол орталықты іске қостық. Бас прокуратура Дамумед жүйесіне тексеріс жүргізеді. Президент көмекшісі Әсет Исекешев тапсырма берді. Ақпарат бұрмаланғаны анық болса, жауаптылар жазасыз қалмайды. Нысаналы Ғыл, Совет Хан Жағиев, ұлттық арна. 1 миллионға жуық қазақстандық шілде айында азық түлік пен тұрмыстық жиынтық үшін төлем алды. Бұл үшін мемлекеттен 5,4 миллиард теңге бөлінді. Карантин кезінде мұндай көмекке көп балалы отбасылар, мүгедектер мен жұмыссыз азаматтар ие болды. Ал тиімді тізімді жергілікті атқарушы органдар жасаған. Президенттің тапсырмасымен төтенше жағдай режимі мен карантиндік шаралар кезінде азаматтарды әлеуметтік қолдау мақсатында азық түлік және тұрмыстық жиынтық алушылар тізімі кеңейді. Ал халықтың бір-бірімен байланысын азайту үшін көмек ақшалай төлем ретінде беріле бастады. Еліміздегі мектептер оқушылардың өтініштерін электронды форматта қабылдай бастады. Министрлік шешіміне сәйкес мектепте тек бастауыш сыныптар ғана ашылып, кезекші топтар жұмыс істейді. Оған қазірдің өзінде жарты миллионнан аса баланың баратыны белгілі болып отыр. Бұл көп емес пе? Коронавирус өршіп тұрған шақта қауіпсіздік жағы қалай болмақ? Ата-ана мен мұғалімнің пікірін тыңдап қайтқан Раушан Сайлауқызы айтсын. Сабақтың басталуына небәрі ұшақ апта уақыт қалды, сол себепті қазір мектептерде дайындық қызу. Ең әуелі мектепке келген оқушының осы мектептің ауласында дене қызуы өлшенеді. Одан соң оқушыларға маска тағу міндетті. Тағы бір ескеретін жайт, оқушылар мына белгілер бойынша арақашықтықты сақтауы тиіс. Арақашықтық белгілері мектептің ішінде де көрсетілген, ал оқушылардың топтасып жүрмеуін кезекші мұғалімдер қадағалауына алады. Әр сыныптағы бала саны 15-ден аспауы тиіс, оқушылар бұрынғыдай екегіден емес, бір-бірден отырады, ал парталардың арасындағы дистанция 1,5-2 метр сақталуы тиіс. Енді еліміздегі мектеп оқушылары білім алып қана қоймай, қатаң санитарлық тәртіпті сақтауы тиіс. Балалардың байланысын мейлінше азайту үшін қоңырау әр топқа әртүрлі соғылады. Мектептің кіреберісінде дезинфекциялау туннелі, төсеніштер орнатылмақ, ал қолтазалайтын санитайзер ғимараттың бұрыш-бұрышында орналасу керек. Дәл қазіргі уақытта оқушыларға кітаптар үлестірілуде. Оның өзі кезек-кезекпен беріліп жатыр. Биыл елордалық кішкентай тұрғын Дулат Нұрсұлтанұлы да 1-ші сыныпқа барады. Бүгін кітаптарын алуға келді. Ата-анасының көңілі алаң. Денсаулық маңызды, бірақ білім де керек. Өтініш жаздық, қолхат осы кезекші сыныпта оқытуға. Бірақ біз баланың да денсаулығын алаңдаймыз. Білім алуына да қалыптасуы да қажет болғандықтан біз осындай қадамға барып жатырмыз. Тәуекелге бел буған ата-аналар вирустан қорғанудың дағдыларын балаларға
қазірден түсіндірген жөн дейді ұстаздар. Ковидтен сақтанудың амалдары мектепте де балаларға түрлі көрнекілікпен көрсетілген. Жаңа талапқа сай мұғалім кабинеттен шықпауы тиіс. Мектепте жиналыстар өткізуге тыйым салынбақ. Асханалар шағын мектептерде ғана жұмыс істейді. Ондағы тамақтану орындары бейне камералар арқылы бақыланбақ. Дәліздерде қашықтықты сақтай отырып әжетханаға да бір оқушыдан кіру керек. Балалардың мектепке кіретін және шығатын есіктері бөлек болады. Сабақ ұзақ дегенде 3 сағатқа созылады. Бірінші сыныптағы балалардың 85-86% мектепте оқуды қалап отыр ата-аналар, және 2-3-4 сыныптардың 30% мектепте кезекші сыныпта білім алғанды қалап отыр. Оқу жоспарындағы барлық пәндер оқытылмайды, негізгі пәндер оқытылады. Ал мектептегі медициналық кабинеттер күшейтілген режимде жұмыс істейді. Егер оқушылар ауыра қалған жағдайда оқшаулайтын мынадай кабинеттер әзірленген. Мамандар биыл да вирустық аурулардың өршитінін жоққа шығармайды. Өйткені күз мезгілі жедел респираторлық вирустық аурулардың көбейетін кезеңі. Мәселен, өткен жылы науқасанғандардың 65% балалар болған. Сондықтан маусымдық ауру жылдағыша қайталанады, сол кезде коронавирустың де өршуі әбден мүмкін. Әрине, ата-ана, мұғалім және дәрігер мектептің осы шаралардың бәрін күшейтілген санитарлық талаптарды орындаған кезде ойлайым, біздің балаларымыздың арасында ол вирусты жұқтыру қаупі төмен болады. Жалпы бүгінгі күні елімізде коронавирус жұқтырған балалардың саны 2195-ке жеткен. Қазіргі таңда провизорлық ауруханаларда 144 бала ем алып жатыр. Қуанышқа орай қайғылы жағдай тіркелген жоқ. Сала мамандары коронавирус балаларда жеңіл өтетінін айтады. Дегенмен арқаны кеңге салатын кезең емес, қатерлі індеттің қаупі сейілген жоқ. Сондықтан да бала денсаулығына қатысты маңызды қадам жасарда ата-аналардың ойланғаны жөн. Раушан Сайлауғызы, Айдын Нұрғалиев, Бауыржан Бүрлібаев, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Осы мектеп оқушыларының қашықтан білім алуына жағдай жасау мақсатында білім атты жаңа тарифтік жоспар іске қосылады. Цифрлық даму қорғаныш және аэроғарыш өнеркәсібі министрінің міндетін атқарушы Бағдат Мусиннің сөзінше, бұл тарифте 380 білім беру ресурсын шексіз тұтыну қарастырылған. Тариф құны айына 990 теңге болмақ, оны тамыздың 20-сынан бастап қолдануға болады. Посткеңестік елдерде де коронавирус өршіп тұр. Өткен тәулікте Ресейде инфекция 5200 адамнан табылды. Осылайша COVID диагнозы қойылғандар саны 867 мыңға жуықтады. Ресей әлемде оны жұқтырудан 4-ші орынға шықты. 14490 адам қайтыс болған. Украинада қауіпті вирусқа шалдыққандар 75,5 мыңға жақындады. 1788 адам Одниге аттанса, Беларусьте мұндай пациенттер 70 мыңға жақындап, 577-сі көз жұмды. Бүгін түскен мәліметке қарағанда Өзбекстанда вирус жұқтырғандар 28315-ке жетті. Ал Қырғызстанда мұндай науқастар 38100-ден асып, 1438-і жан тәсілім еткен. Тәжікстанда өткен тәулікте COVID-19 вирусы 42 адамнан анықталып, құрбандар саны 61-ге жетті. Түркіменстан болса, өз территориясында коронавирус инфекциясы бар деп ешқашан мәлімдеген емес. Ал Франция мен Испания, Грекияда өткен тәулікте коронавирус жұқтырғандар саны рекордтық деңгейге жетті. Бұл елдерде мұндай жағдай соңғы апталарда байқалмаған еді. Ал Үндістанда коронавирустан ауырған 8 адам өрттен қаза тапса, Австралияда сапарлар шектеліп, миллиондаған адам қайта карантинге алынды. Бүгін Австралияның екінші ірі қаласы Мельбурнде 6 апталық карантиннің бірінші күні. Сауда орындары жабылып, бизнес тоқтағандықтан азық-түлік тапшылығы проблемасы туындайды деген қауіп бар. Осылайша жергілікті үкімет пандемияның екінші толқынымен күреске кірісіп, 5 миллиондай тұрғыны бар қаланы жапты. Соңғы 24 сағатта мұнда коронавирусты 471 адам жұқтырып, 8 қайтыс болған. Жалпы алғанда Австралияда COVID вирусы 20 мыңдай адамнан анықталып, 225-і жан тәсілім етті. Бұл алаңдатарлық жағдай. Бірақ күтпеген ахуал емес, шара қолданылмаса, эпидемияның зардабы тіпті ауыр болады. Ал Вьетнамның Данан курорттық қаласының стадионы жаңа вирустан емдейтін 1000 орындық госпитальге айналды. Айта кетсек, бұл өткен айға дейін қауіпті инфекциядан бір адам жоғалтпаған еді. Енді коронавирус Вьетнамның 10 қаласы мен провинциясын шарпып, оны жұқтырғандар 700-ден асып отыр, және де 9 тұрғын қайтыс болған. Жапонияның орталығындағы Айчи префектурасында да осындай науқастар қайта көбейгендіктен төтенше жағдай тағы да жарияланды. Ал пандемия салдарынан доғарылған жазғы олимпиада сақиналары бүгін Токио шығанағынан алынып тасталды. Олар мұнда жыл соңына дейін тұрмайды. Өте өкінішті жағдай. 4 айдан соң шеңберлерді орнына қайтарамыз. Оған дейін сақиналар таза әрі қауіпсіз сақталады деп үміттенемін.
Коронавирус жұқтыру оқиғалары соңғы күндері Қытайдың Шыңжаңында, Филиппинде, Индонезияда, Непал мен Үндістанда да көбейіп келеді. АқШ пен Бразилиядағы эпидемиялық жағдай да әлі қиын. Құрама Штаттарда жұқтырғандар 5 миллионға жуықтаса, Бразилияда коронавирустан қайтыс болғандар 100 мыңға таяп қалды. Ал планета бойынша COVID құрбандарының саны 700 мыңнан асып отыр. Арсен Асбек, Қазақстан, ұлттық телеарнасы. Бүгін Ливан жұрты жарылыс құрбандарын еске алып жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда жойқын дүмбуден 137 адам қаза тауып, 5 мыңдай жараланды. Мерт болғандар саны өсуі ықтимал, өйткені ондаған адам жоғалып кеткен. Соққының күштілігі сонша ғимараттар қирап, 300 мыңдай тұрғын баспанасыз қалды. Мұның бәрін қалпына келтіруге 10-15 миллиард долларға жет болуы мүмкін. Салғырттық үшін порттың басшылары тұтқындалып жатыр. Айта кетсек, сұрапыл апатқа 2750 тонна аммоний нитратының жарылуы себеп. Тергеу мәліметтеріне сай, бұл жүк 2013 жылы Мозамбикке бара жатып, қаржылық қиындықтарға байланысты Бейрут жағалауында қалған. Эпидемия салдарынан терең экономикалық дағдарысқа батқан Ливанға қазір әлем елдері көмек көрсетіп жатыр. Былтыр орман өртеді, 17-ші қазанда революция болды. Одан кейін экономикалық дағдарыс пен COVID-19 пандемиясы жетті. Енді міне апатқа шырап отырмыз. Проблеманың соңы проблемаға ұласып жатыр. Әлеуметтік желіде жазып жатыр ғой. Біз Ливанда өмір сүрмей, күреспен күн кешіп жатыр екенбіз. Ливан президенті Мишель Аун үкіметтің төтенше отырысында мәлімдеме жасап, трагедияның себебін ашық тергеуге уәде берді. Өзге бір мәліметтерге қарағанда, порттан қауіпті материал әкетілмесе, бүкіл Бейруттің жарылатыны жарты жыл бұрын ескертілген. Елге оралсақ, Мақтаралда жаңа ықшамаудан пайда болды. Мұнда су астында қалған Жеңіс, Достық, Жаңа Тұрмыс ауылдарының тұрғындары қоныстанады. Бүгінде 120 үйдің құрылысы толық аяқталды. Жалпы 386 баспана бой көтерген. Көбінің шатыры жабылып, ішкі әрлеу ғана қалды. Ал үй жайын су алған халық қайда және қалай өмір сүріп жатыр? Жаңа мекенге көшуге әзір ме? Гүлжазира Ғалиқызы айтсын. Сапарбек Аджиев Жеңіс ауылының тұрғыны. Үйінің жермен жексен болғанына жақында 100 күн толады. Жыл сайын жеміс беретін 91 түп шие ағашының да көбі қурап қалған. 78 күн туған туысты сағалаған екеу енді сол талдардың түбінде түнеп жүр. Менің барын үркіп басып кетті. Кеткен бір өгіміз келіп, осыны тазалап жатырмыз. Бүгін 15 күндей болды келгенімізге. Тапшан құрып, жатырмыз, тіршілік қылып жатырмыз. Алдынәсіл Нарбеков жұртта қалған ауылға оралғанына 10 күн болды. Жан жағын жиыстырып, қоқысты өртеп жүр. 60 жыл алқағотан отырған ел жұрттан тамыр үзіп кету қиын дейді ол. Қимастық бар. Берді жер бар. Байға берілген үй жарамсыз бар. Отырып қалған бар. Жарылған бар жа. Енді ойға барып тұрамыз. Ләж басқа біз ол жақта жер бар, басқа бар. Ол жерде тіршілікті жазда кеп істеп, қыста сояға демалып, сөйтіп өмір сүру керек болып тұр. Сардобаның кесірінен сарсанға түскен тұрғындар енді қаз қатар тізілген мына үйлерге орналасады. Мырзакент түбіндегі жаңа ықшамауданда 386 баспана салынған. Жарық, газ, су, жол, канализация желілерінің бәрі тартылған. Үйлер әжептеуір кең. Жалпы аумағы 100 шаршы метр. Мінекей кіре беріс, мында жуынатын бөлме бар. Мінекей қол, екі жатын бөлмесі және аумағы 15 шаршы метр болатын залы бар. Жалпы айтқанда 6 бөлме, соның бірі мінекей ас бөлмесі. Ас бөлмесінде мынандай керекті құрылғыларда қойылған. Үйдің басқада жиһаз жабдығын алу үшін әр отбасына Әлшер Усманов қорынан 1000 доллардан, үкімет резервінен әр тұрғынға 100 мың теңгеден берілді. Қарамақсар жағында 1200 мектеп, 280 балабақша, он жақтағы жанды отбасылық дәрігерлік нелер жанды мекемесі салынып жатыр. Аудан әкімінің айтуынша, қоныстой 1 қыркүйекке жоспарланған. Түркістан облысынан Гүлжазира Ғалиқызы, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Павлодар облысындағы 10 мыңдай халқы бар Май ауданына ауысудың қашан толық берілетіні әзір белгісіз. Құрылысы 10 жылға созылған Май топтық су құбыры тестік режимде ғана жұмыс істеп тұр. Жергілікті билік 90-да нысанның пайдалануға берілгенін ресми мәлімдеген, 15 елді мекеннің халқы шілдеге дейін таза судан тарғып келеді. Бүгін облысқа келген экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев кешенді станцияны көрді. Орталық магистральға су жіберілген, енді тұрғындардың ауысу үшін қанша теңге төлейді. Белгілі болмақ.
Стоимость кубометра воды у нас еще нет тарифа. Судың әр текше метріне қанша төлем алынатыны әзірге белгісіз. Тариф бекітілген жоқ. Себебі станция тестік режимде жұмыс істеп тұр. Толық қуатында жұмыс істеуге көшкеннен кейін барып, тұрғындар үшін судың нақты төлем құны белгіленетін болады. Ал Алматыдағы Есентай өзеніне кәріз суы құйылып жатыр. Су арнасының ластануына алаңдаған тұрғындар әлеуметтік желіге бірнеше күн бұрын видео жариялап, тиісті мекемелерден көмек сұраған еді. Бүгін жауаптылар аталған мекен жайға барып, өзенге қосылған орталық кәріз құбыры екендігін анықтады. Тілшіміз айтсын. Медеу ауданының тұрғыны кәріз суы Байқоңыр көшесі бойындағы тау бөктерінде орналасқан үйлердің құбырынан шығып, Есентай өзеніне құйылып жатқанын айтады. Алдымен мұнда қалалық экология департаментінің өкілдері судан сынама алып, зерттеуге кірісті. Зертханада тексерілу жұмыстар жүргізіледі, химиялық талдау жасаймыз. Химиялық талдау барысы 5 күн уақытта алады. Құбыр көмулі жатқандықтан арнайы мамандар кешеден бері оның қай жерден келіп тұрғанын анықтай алмаған еді. Себебі құбыр шығуы мүмкін деген үйлердің иелері мұнда болмаған. Сондықтан полицейлер аулаларға кіріп зерттеу жүргізе алмады. Жауаптылар жақын маңдағы жеке үйлерді де аралап, өзенге келіп тұрған құбыр аталған ықшамауданның орталық кәріз жүйесі екендігін анықтады. Тұрғын үйлердің бізге берген құжаттарына қарастыру барысында комиссия отырды. Алматы су осы жаңа кәріз құбырларынан аққан қалдық суларға жаңа жауап береді. Ал ықшамаудан тұрғындары құбырдың қайда кетіп жатқандығынан бейхабар екен. Олар кәріз жүйесін пайдалану үшін рұқсат қағаздары бар екендігін және ақысын уақытылы төлеп тұрғандарын айтады. Мы платим, разбирайтесь с ним. Кәріз құбырының қайдан келіп жатқаны анықталғанымен оны өзенге қарай кім тартқаны әзірге белгісіз. Енді тиісті мекеме Алматы су басшылығына хат жолдап, мән-жайды анықтайтындарын жеткізді. Нұрхан Нұрланұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Өзгеде ақпарат. Шылым шегетіндерге шектеу күшейтілді. Бұрынғыдай қалаған жерде темекі түтінін будақтатып тұруға рұқсат жоқ. Салғырттық танытқандарға салынар айыппұлды артты. Екесе 42 мың теңге арқалай. Бұл бір ай бұрын күшіне енген денсаулық сақтау кодексінің талабы. Сонымен қазір көпшілік әуестенетін электронды түрі және қорқор мен темекі өнімдерінің барлығына мына орындарда тыйым салынды. Жабық автобус аялдамаларында, балалар алаңы, метро және жерасты өткелінде мүлдем шегуге болмайды. Тағы мекемелерде, жазғы дәмханаларда, жалпы қоғамдық орындарда тұтыну тоқтатылды. Бұдан бөлек темекі енді 21 жастан жоғарыларға ғана сатылады. Сатушылар жеке куәліктерін көруге міндетті, тіпті темекі мен кальян қоспаларын дүкен сөрелерінен алып тастау көзделіп отыр. Бұл ереже келер жылы күшіне енуі мүмкін. Алдағы уақытта мектеп бағдарламасына абайтану оқулығы мен хрестоматиясы енгізіледі. Қазір ол дайындалып жатыр. Бұл туралы жақында ашылған Абай телеарнасының Сарасөз бағдарламасына сұхбат берген мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев мәлімдеді. Мұнан өзге Абайдың ғылыми зерттеу орталығы ашылмақ. Қазақтың ұлы ақыны ойшыл кемеңгерінің 175 жылдығын дүркіретіп тойлау жоспарда бар еді. Алайда эпидахуалға орай мерейтойды өткізу мүмкін болмады. Карантин салдарынан халық қатысуы тез шаралар қысқарғанмен тойдың мазмұнды өтуіне кедергі емес. Ең негізгі мәселе Абайдың шығармаларын біз 10 тілге дүниежүзілік өркениетті елдердің 10 тіліне аударып шығардық. Абайтану тарихи оқулығы мен хрестоматиясы дайындалып жатыр. Ол мынау әсіресе жоғары оқу орындарында тарих филология факультеттері міндетті түрде болу керек. Сондай ақ Қазақстанның шетелдегі елшіліктерінде Абайдың арнайы орталықтары ашылады. Елімізде де бұл жұмыс бір жүйеге келіп ғылыми зерттеу институты құрылды. Гумилев атындағы Еуразия университетінде Абай жаңағы академиясының ғылыми зерттеу институтын құрдық. Өйткені Абай танумен айналысатын нелер көп, ғылыми орталықтар, бірақ бір жүйеге келмеген. Сондықтан бір жүйеде болсын деп Абай академиясының ғылыми зерттеу институтын құрғанымыз сол. Мемлекеттік хатшымен болған сұхбаттың толық нұсқасын 10 тамыз, яғни Абай күнінде Абай телеарнасынан сағат кешкі 20:00-де көре аласыздар. Ләйлә Дулатқызы, Сәуле Алдамұратқызы, Ұлттық арна.
Ұлыбритания, Америка және Қазақстан ғалымдары, сарапшылар мен жазушылары ұлы Абайдың қазақ әдебиеті мен мәдениетіне және ұлттық дүниетанымына қосқан үлесі жөнінде онлайн конференцияға қатысты. Биыл ұлттық аударма бюросы Кембридж университет пресспен бірлесе отырып, Абай шығармаларын ағылшын тілінде басып шығаруды жоспарлап отыр. Абайдың өлеңдерін британдық ақын әрі профессор Шон О'Брайен аударса, қара сөздерін әйгілі шотландық ақын Джон Бёрнсайд тәржімалайды. Джон Абай шығармаларын Шекспир, Поп, Свифт сияқты Батыстың авторларымен үндестікте екен айтады. Бұдан бөлек Абай Құнанбайұлының 175 жылдығы мерейтой аясында Қазақстанның Ұлыбритания және Солтүстік Ирландия құрама корольдігіндегі елшілігі Абай әндерін жинақтап кітап етіп басып шығармақ. Және Абай өлеңдерін оқудан челлендж ұйымдастырып, арнайы онлайн концерт өткізбек. Әрі қарай теледәрігер жобасын көріңіздер, ал біздің бүгінгі айтпағымыз осымен тәмам. Назарларыңызға рахмет, ауырмаңыздар, аман болыңыздар, ол үшін үнемі маска тағып жүріңіздер.